Қазақстанда барлық азаматтарға 140 000 теңгеден басталатын жаңа арнайы әлеуметтік төлем пайда болады. Әлеуметтік желілер мен мессенджерлерде осындай ақпарат тарап кетті. Тұрғындарға келіп түскен хабарламада төлемді тексеру үшін сілтемеге өту ұсынылады. Бұл мәліметке қатысты жауапты ведомство түсініктеме берді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің баспасөз қызметі ақпарат шындыққа жанаспай, төлемнің мұндай түрі жоқ деп мәлімдеді. Құзырлы орган мемлекеттік қолдаудың тиісті шаралары туралы ресми ақпарат тек 1414 нөмірінен SMS арқылы таратылады. Неске салды. Ал хабарламада көрсетілген сілтеме алаяқтар үшін азаматтардың жеке деректерін алу тәсілі болуы мүмкін. Сол себепті сілтемеге өтпеген жөн.